Assalamu alaikum, құрметті көрермен. Бүгін біздің Қазислам порталының кезекті дін диалог бағдарламасы. Бұнда біз еркін сұхбат, қоғамда өзекті мәселе, дін төңірегіндегі ғалымдардың пікірін алу мақсатында бүгін осы қозғалып отырған тақырып Жусан операциясына қатысты. Елімізге белгілі дінтанушы ғалым Кеңшілік Тышқанұлымен бірге сұхбаттасқалы отырмыз. Кеңшілік аға, Қазислам порталына бүгін қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Аға, енді әңгімеміздің басын өзіңіз жақында ғана барып келген Ақтау қаласында сапарыңыз жөнінде болмақ. Сириядан келген отандастарымыздың жағдайы қалай екен? Райынан қайтатын түрлері бар ма? Әрине, бірнеше мәселелерді біз басын ашып айтуымыз керек. Жалпы бұл азаматтардың бастарында сол соғыс болып жатқан ошақтарға кетудегі негізгі көзқарасы бұл теологиялық адасушылық, яғни діни адасушылық. Сондықтан бірінші олардың діни көзқарастары қазіргі мемлекетке деген, басқа азаматтарға деген, қоғамға деген көзқарастары өте маңызды. Сондықтан біз басты дінтанушы теолог ретінде басында осы көзқарастармен көрек жұмыс жасауға тырыстық. Екінші бір ерекшелігі, ол азаматтар көп қиыншылықтарды көрген, көп қақтығыстарды бастарынан кешірген, соғыс ошақтарында айлап жылдап болған, әртүрлі жаңағы соғыстың неше түрлі зардаптарын сезінген. Сондықтан ол азаматтарға екінші жағынан психологиялық көмек тағы да керек. Сондықтан негізгі басты осы екі топ осы келген азаматтармен жұмыс жасап, барынша ол азаматтарды қайтадан қоғамға бейімделіп кетуге, қайтадан сіңіп кетуіне, қайтадан өз орындарын тауып кетуіне, балаларын қайтадан мектепке бейімделіп кетуіне, қаттанып кетуіне, былайша айтқан кезде қатарға қосылып кетуіне талпыныс жасалды. Жалпы осы Жусан операциясы үш кезеңнен тұрды жыл басынан бастап. Бұнда жалпылай алғанда барлығы 22 ер адам келіпті, 137 әйел, 327 бала келген. Енді ер адам санының аз болуы ол түсінікті жағдайлар. Әртүрлі жаңағы жарылыстарда, басқа да соғыс аймақтарда қаза тапқан. Ал енді 137 әйел және 327 бала. Ішінде әкесі, шешесі қалған балалардың саны көп секілді ме? Иә, ол сандар ақпарат құралдарында көрсетілді. Қанша жетім бала келгендігі туралы енді өте жоғары деп айтуға болмайды, бірақ бар. Ондаған бала әкесіз, шешесіз қалған. Не болмаса ана жақта басқа елдің бала, ата әкесі Қазақстан азаматы болып, шешесі басқа елдің азаматшасы болған, немесе әкесі шешесі Қазақстан азаматы болып, әкесі басқа елдің азаматы, ондай жағдайлар бар. Тіпті кейбір балаларда жаңағы шешесі бар, бірақ анау басқа елдің азаматшасы болған себепті шешесі әкелінбеген, балалар әкелінген жағдай да бар. Енді ол балаларда жетім балалардың қатарына, санатына қосылады, себебі ол жақтағы азамат басқа елдің азаматы болғандықтан Қазақстан оны Қазақстанға алып келуге міндетті емес шығар. Дегенмен жаңағы жағдайға байланысты, ол жақтағы өмір сүру қорқынышының жоғары болуына байланысты, тіпті сол жаңағы өзінің шешесі бола тұра да қайтарып жіберген, балаларын тыныш жерге өмір сүруге жіберіп жіберген жағдайлар бар. Ал енді осы Қазақстаннан сол Сирияға аттанып кеткендердің, енді осы қайтып оралғандарды айтайық, сол ересектердің барлығы да қазақ азаматы ма, әлде өзге ұлт өкілдері бар ма? Өзге ұлт өкілдері де бар. Жаңағы идеологияға кім түсіп қалды, сол кетті. Бірақ ол енді Қазақстаннан кеткеннен кейін, Қазақстан азаматы болғаннан кейін, бұрын осы жерде туыс туғандар болғаннан кейін ол азаматтардың барлығын бәлен ұлттың өкілі деп жатқан жоқ. Қайтарылып жатыр, әкеліп жатыр, жұмыс жасалып жатыр. Осыларды Сириядан алып келгеннен кейін арнайы жерге оңалту орталықтарына Ақтауда орналастырып, қанша бейімдеу жұмыстар жүргізілді? Өзіңіз бар, басқа да мамандар бар. Бұларды оңалтуда жалпы қоғамға қайта бейімдеу ме, әлде дәстүрлі исламға бейімдеу ме? Енді қоғамға бейімдеу үшін де осы дәстүрлі көзқарастарды мансұқтамайтындай деңгейге өткізу керек. Өйткені бәрібір де теологиялық, жаңа мен сөзімнің басында айтқан сияқты, теологиялық қайшы пікірлерден, теріс идеологиядан кеткеннен кейін олардың ол көзқарастарға санасының ішінде жататын болса, ол бәрібір іштей қарсылыққа, сырттай бейімделген сияқты болғанымен, сырттай ол енді мәжбүр болғанымен осы қоғамға қайтуға жаңағы
міндетті болғанымен дегенмен де жаңағы іштей қалып кетпеу керек. Сондықтан жалпы бейімдеген кезде психологиялық көмектермен қоса қолымыздан келгенше дәстүрлі бағыттың да адасушылық емес екендігін олардың пікір бойынша адам жаңағы азаматтық қоғамда тыныш өмір сүру үшін де дұрыс көзқарастардың болу керектігін жалпы ислам әлемі бойынша жаңағы құпталған көзқарастардың ортақ көзқарастардың бар екендігін тіпті Қазақстанда еркін дінді ұстанып та өмір сүруге болатындығын осы нәрселерді саналарына жеткізуге тырыстық. Оңалту жұмыстарында осы қоғамда біздің мемлекетте келіп дін ұстануға болатын мүмкіндік жағдайдың бар екендігін жеткізуге тырыстық деп отырсыз. Олар әлі осы келгеніне көзқарастары әлде келмегеніміз жақсы ма еді деген пікірлер бар ма? Енді жалпылама алған кезде ана жақтан жазылып Қазақстанға қайтарыламыз деген кезде бәрі тіркеліп жаппай кеткісі келіп жатқан сұраныстың өзі белгілі бір деңгейде олардың ана жақтағы жаңағы идеологиялық күйреуін көрсетеді да сонымен қатар тіршілік жағынан өте қиын күрделі жағдайға тап болуы осы нәрселерге әкеліп отыр. Себебі алды жаңағы 10 жылдан асып кеткендер бар, арты 4-5 жыл сол жақта өмір сүргендер бар. Белгілі бір деңгейде санасына белгілі бір сол жердің салт-дәстүрі ғұрпы сіңген жағдай бар. Бірақ соған қарамастан Қазақстанға қайтамыз дегеннің өзі үлкен бір бейімделудің алғашқы қадамы деп айтуға болады. Сондықтан біз тек сол қадамды ары қарай жалғастырып, соның қаншалықты оңды екенін, қаншалықты тиімді болатынын, ертең бұл қоғамда қалай өмір сүрудің тиімді жолдары бар екендігін соны түсіндіруге тырыстық. Сондықтан әрине бәрі қайтып отыр, бәрі жаңағы өкініп отыр, бәрі деген осы жаңа дәстүрлі көзқарасқа кіріп кетті деп айту әлі ертерек шығар. Дегенмен жалпылама алған кезде оң тенденция байқалады. Біз жалпы енді оларды мансұқтап, олар кеткен адамдар кету керек еді, шірген жұмыртқа еді, олар қайтадан қайтпау керек еді, не болмаса жаңа азаматтықтан шығару керек еді оларды, не басымызға бәле тілеп алдық деген сияқты теріс ой болмау керек. Себебі жаңылмайтын жақ, түс сүрінбейтін тұяқ жоқ дейді. Кезі ол біреудің туысқаны, біреудің қызы, біреудің жаңағы ұлы, біреудің немересі, біреудің шөбересі деген сияқты. Сондықтан ол бәрі қайтып келіп жатса, оны қайтадан құшақ жайып, бейімдеп біз ортамызға қосып жатсақ, бұл үлкен жетістік деп ойлаймын. Сондықтан бұл артық жасалған шаруа емес. Ақпарат құралдарында осы жусын операциясына қатысты көптеген материалдар шықты. Оларды қайта қоғамға бейімдейміз, жұмысқа тұрғызамыз, балаларын садикке, мектепке қайтадан қамтамасыз етеміз, олардың әлеуметтік жағдайын жасаймыз деген секілді құзырлы органдар тарапынан осындай көптеген мәліметтер көп таралды. Сонда біздің қоғамда осы дәстүрлі жолда жүрген азаматтар, діндарлар біздің жағдайын жасау үшін дәстүрлі емес ағым жетегіне еру керек пе деген бір әзіл болса да бір сауалдар. Иә, ондай нәрселер бар. Жалпы енді көмек кімге беріледі? Кім мұқтаж соған беріледі. Қолдау кімге жасалады? Кім жаңағы қолдауға қажеттілік сезеп соған жасалады. Сондықтан егер ол адам дұрыс болатын болса, дұрыс бағытта жүрген болатын болса, дұрыс тіршілік құрып жатқан болатын болса, ол адамға қосымша әрине мемлекет азамат ретінде бәрінің қолдауға белгілі бір құқықтық жаңағы азаматтық міндеттерін алуға құқылы шығар. Бірақ жалпылама көп адасуға түсіп кеткен, теріс жолға түсіп кеткен, адасып қалған, сүрініп қалған ондай азаматтарға әсіресе қолдауға көбірек мұқтаж деп ойлаймын. Сондықтан ол адамдар екі принципке байланысты қолдауға мұқтаж. Бірінші неге? Бірінші біз олса сол қалпында қалдыратын болсақ, олар ары қарай елдің ішін алатайдай бүлдіре беруі мүмкін. Ары қарай ол өзінің идеологиясын дұрыс деп есептей беруі мүмкін. Ары қарай ол өзінің ұрпағын, бала шағасын сол бағытта тәрбиелей беруі мүмкін. Сондықтан оны бірінші бері қарады. Екінші бір мәселе, олар егер қоғамға бейімделетін болса, егер қоғамның жаңағы талаптарына, мынау жаңағы біздің өзіміздің жаңағы білім беру жүйесіне, біздің өзіміздің ұстанымдарға қарай бейімделетін болса, жаңағы ауырып жазылған жан олжа демекші, олар қайтадан біздің қатарымызға қосылып жатса, онда ол отбасында тыныштық, ол әулетте тыныштық, ол мемлекетте тыныштық, ол ары қарай сол өзінің бір жарқын болашағын құруға біз атсалыссақ, ол да бір жақсылық деп ойлаймыз. Сондықтан әрине дұрыс та шығар, белгілі бір деңгейде оларға қатысты қатаңдар шешімдер қабылдау керек шығар. Бірақ жалпы жығылғанға жұдық деген сияқты, олар адасып кетті, олар идеологиялық жаңағы қақпаның несіне құрсауына тұзаққа түсіп қалды деп біз олардарға итере беретін болсақ, онда біздің елдігіміз қайсы? Онда біздің жаңағы жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған деген ұлттық менталитетіміз қайсы? Сондықтан оларды қайтадан алып келіп әрине маңдайынан сипай қою деген мәселе емес, жалпылама қолдау көрсетіп жіберсек, жалпылама оңалуына ықпал етіп жіберсек, онда ары қарай адам қатарына қосылып кетіп жатса, онда құба құп мәселе.
Сондықтан әрине бұл деген сөз кеткендерін бәріміз оңалта береміз, кеткендерін бәрін осылай маңдайына сипай береміз, қайтара береміз, құтқара береміз деген мәселе емес. Бұның өзі бір мемлекеттің осындай бір қысылтаяң кезінде шешімін шығарған жаңағы не дейді, өте ауыр мүмкін шешімдер шығар, өте жауапты шешімдер шығар. Бірақ соған қарамастан бұндай жағдайлар өмір бақи қайталана береді екен деп азаматтар ойламау керек. Сондықтан оның үстіне ол жерде қанша азаматтар қайтпай қалды, онда біз айтуымыз керек. Қайталмай қалды, онда айтуымыз керек. Қайталмай жүрген шығар, біз онда назардан тыс қалдырмауымыз керек. Жаңа өліп қалғандар бар, көмусіз қалғандар бар, жоқтаусыз қалғандар бар. Онда назарда ұстау керек шығар. Өйткені кеткендердің барлығы тайлы тұяғымен жаңағы түгел оралып жатқан жоқ қой. Жаңағы әртүрлі шығындармен оралып жатыр. Біреуінің баласы, біреуінің күйеуі деген, біреуінің ұлы деген, біреуінің қайнағасы деген сияқты. Сондықтан бұл жердің жалпылама, бұл ошақтардың дінге негізделмегендігін, бұл ошақтардың саяси мүдделерге негізделгендігін, бұл адасушылық екендігін осы азаматтарды көріп, басқа азаматтар ғибрат алса екен, басқа азаматтар райынан қайтса екен, жаңағы дұрыс бағытқа қайтса екен көзқарастары деген сияқты. Көпшілігі мойындап отыр ғой. Көпшілігі мойындап отыр. Өйткені мойындамайтын шара жоқ, өйткені ол жерде бәрін көзбен көрді. Жаңағы өздері күткен санасынан жасап алған өздерінің жаңағы халифат деп отырған ұғымның қандай екенін, кімдердің жүргендігін, қандай алаяқтардың бар екендігін, ең соңында тіпті жаңағы тамағымен бөліспей қалған жағдайларын, ең соңында қаңғып қалғандығын, нанның қарапайым ба, нанның болмай тіпті шөп жеп кеткендігін, даже сол жаңағы өздерінің сол жерде қолдау көрсетіп жүрген азаматтарының қиын қыстау кезінде қасынан таба алмай қалғандығын, өздері күтіп барған жаңағы тырнақшаның ішінде халифтерінің беті жүзін көрмегендігін айтып, осы жерде жаңағындай наразылық болды. Елге оралған қандастарымызға ең басты оларға не керек бүгінде? Моральдық тұрғыдан қолдау керек, әлде материалдық тұрғыдан ба, әлде дінтанулық тұрғыдан бір? Әрине, ең бірінші оларды біз қайтадан қатарымызға қосып алу үшін бірінші оларды жатырқамауымыз керек. Олар егер адам ғой, адам болғаннан кейін олар егер мейірімділікті, сүйіспеншілікті, қамқорлықты сезінсе, оған опасыздық жасамас деп ойлаймын. Әулетінен, отбасынан егер осы жақта қалған туғандар болатын болса, солардан қолдау керек ең бірінші. Екіншіден, әрине әлеуметтік көмек керек, себебі олар бірнеше балалары бар, бірнеше тұрмыс құрғандары бар, олардың барлығының жаңа ертеңгі өмір сүруі қалай болады, олардың азық түлігі қалай болады, ол әйел азаматтар жұмысқа ертең орналасып кете ала ма, кете алмаймын, ол балаларды кім асырайды, қайтадан айналып барып сол ағымның ұстанушыларының қатарының ортасына түсіп кетпей ма деген сияқты қауіптер. Сондықтан ол екінші, әлеуметтік оларға қолдау керек. Үшіншіден, әрине қоғам болып, жұрт болып, ел болып олардың көзқарастарының, түсініктерінің өзгергені керек. Ол үшін әрине мамандар, толық жаңағы кәсіби мамандар, білікті мамандар жұмыс жасау керек. Сонда мен ойлаймын, олар тез сіңісіп, тез өздерінің бұрынғы бейнесінен қайтып қарапайым өмірге орала алады деп. Керек болатын болса жұмыс жасауға, керек болатын болса балаларын әрине бәрі мектепке міндетті түрде оқытуға, білім алуға, балалар тәрбиелеуге, тыныш мемлекеттің, бейбіт мемлекеттің қандай екенін, қадірін олар бізден қарағанда әлдеқайда жақсы түсінеді деп ойлаймын. Енді солармен жүздесіп сөйлестіңіз ғой біразымен. Солардан қандай бір ерекшеліктер байқадыңыз? Әйелдермен, балалармен сөйлескен кезде, тілдескен кезде? Олардан ең бірінші сезінгеніміз, біз бұл қадамымыз қалай болды? Дұрыс болды ма, жаңағы теріс болды ма деген. Не болмаса бұл енді ары қарай қандай қадам жасаймыз? Ертеңгі өмірім қандай болады деген үлкен бір толғаныс, уайым бар. Ертең мені қалай туысқандарым қалай қабылдайды, қоғам қалай қабылдайды, не болмаса жұрт қалай қабылдайды, не дейді маған, бетіме баспай ма деген сияқты. Сондай бір үлкен нәрсе бар. Сондықтан мен ойлаймын, көбісі сіңісіп кетер. Уақыт әр нәрсенің емшісі, ол да жарамыз жазылар. Бірақ дегенмен де біз қоғам болып, егер ондай жағдай болғанда оларды көзге түртпей, кемсітпей, балалар жаңа мектепке барған жағдайда әсіресе тәрбиешілер, жаңа сынып жетекшілері, мұғалімдер оларды барынша құшақ жая қарсы алып, тезірек балалардың қатарына қосылып кетуіне, толыққанды отбасылардың өмір сүріп жатқан балалармен қатар жаңағы балалық шағын өткізуіне қолдау көрсетуіміз керек. Осы жерде бір нәрсе сұрақ келіп отыр маған. Олар Сирияға кетті, қайтып келді, бірақ солардың кетуіне, олардың радикалдануына ең басты себеп айтты ма олар өз тарапынан?
мындай бир кемчиликтен биз кетип. Шариғи нормалар боюнча, шариғаттын айтылган кээбир кагыйдалар боюнча мусулман адам калай өмүр сүрүү керек деген жоопту издеп болот. Сону Казакстанда сонун жоопторду жок деп санагандыктан олар сол жаңа мусулманча өмүр сүрөтүн жерге биз кайтуубуз керек. Жаңа халифаттын астында өмүр сүрүүбүз керек. Бизде улут деген нерсе болмоо керек. Биз баарыбыз мусулмандар болуубуз керек. Бир туудун астында болуубуз керек деген сыяктуу бир жакшы кыял турнакшанын ичинде сондай дүйнөдөн туундаган дүйнө Казакта бир жакшы макал бар. Белен жерде алтын бар, барсаң бакырда жок деген. Сондуктан сондай бир жакшы бир өмүрдү аңсап кыялындагы солай кеткен дүйнө. Бирок оган да бир түрткү болгон кээ бир себептер бар. Арине жаңагы орамал маселеси бар, тагы да бир башка маселелер бар. Сонуларды сылтап өткөн. Бирок бунун баарлыгынын астарында үлкен бир жаңагы идеологиялык адасуучулук маселе бар. Өткөндө сол жерге адамдар жыйнау үчүн сондай бир үлкен бир акцияга, сондай бир үлкен бир жаңа нааразылыкка адамдарды топтоштуруу үчүн осы идеология белсенди жумуш жасаган. Бул жаштардын санасы улаган. Жаңагы кээ бирөөлөр жаңагы отбасылык кажеттиктерге байланыштуу, кээ бирөөлөр материалдык кажеттиктерге байланыштуу, кээ бирөөлөр жаңагы күйөөнүн ажырап кала алмаган үчүн ар адамдын тагдыры ар түрлүү. Ар кандайда бир пикир деген сыяктуу кетүү себептер да ар түрлүү. Яғни біреуі бәріміз осы себептен кеттік дегенде бір пікір жоқ. Әркімнің кету себептері әртүрлі. Ал енді осы толықтыра кетсеңіз, олар кімдер тыңдаған? Енді бір уағыз айтатын ұстаздар болды. Иә, жалпы ұстаздар бар. Бұны біз жасырып айтуға болмайды. Бұл жаңағы біздегі сәләфистік бағыттағы уағыздаушылардың көбісінің дәрістерін тыңдаған бастапқыда. Солар аркылуу дүйнөгө келген кичине радикалдуу функциялар козголоштору, радикалдуу көз караштары калыпташкан, белгилүү бир деңгээлде эмоционалдуу уагыздарды тыңдаган. Жалпылама алган кезде салафиттик идеологиянын такфириттик багытындагы негизги көз караштарды алар ошол жактан басына сиңире баштаган. Арине ошол жакка барган кезде көбүрөөк жумуш жасалган булар менен, бирок дегенмен ошол жактан алар алгы шарттарын алып сол кеткен. Кээбир коомдо орун алып аткан үлкен жагдаяттарга байланыштуу кээде сиз өлең арнау жазып жүрсіз. Сонсыз үшін мына жусан операциясына қатысты да. Соңғы несінде тұяқ жоқ шығар өмірде мынау шалынбас, ақылды адам тер сағынға салынбас, пердеңді түріп бетіңе жапқан қарадан жусанның иісін сезе аласың ба қарындас депсіз. Олар шындығында елге келгеннен кейін жусанның иісін сезіне алды ма? Енді бұл жерде екі мағына бар. Бірінші бұл елдің қадірін түсін деген. Себебі жусанның иісі деген ол отанның символы. Бул операциянын өтүнүн атын жусан деп коюу бекер чаруу эмес. Бекер чаруу эмес, бул отанга деген сагыныч, бул отанга деген курмет, бул отанга деген себеби жусанын ийисин башка калктар калай сезинетин билмейм. Бирок казак халкы эрекше курметтейт. Себеби бул отанын ийиси, символикасы. Сондуктан сону биринчи алар мансуктамай жакшы өзүнө кабылдоо керек. Экинчи тикелей маанисы бар. Чын маанисинде алар отанын сагынды ма? Келе салып жусанды искеди ма? Деген маселе. Сондуктан бул бир аларга сабак болсун. Олар тикелей окумаса да, буну көрмөсө да, солай ойлоп жүргөн азаматтар ойлансын. Эртең жаңагы андай-мындай деп неше түрлү пикирде жүргөн. Сондуктан бул адамдын өмүрү деген башка адамдардын өмүрүнө гыйбраттан турат. Сондуктан солар да сабак алсын деген максатта осуну айтып отурмуз. Өткөн шын маанисинде бизде пердени жаңагы жапкан кезде эки жакка да жабып атыр. Тек гана бетин жабып аткан жок, жалпы коомго, жалпы дүйнө таанымга, жалпы биздин салт дәстүрүбүзгө, жалпы биздин устанымдарыбызга, биздин мемлекеттик жаңагы позицияларыбызга бәрине перде жасап атыр. Сондуктан осуну бир убакыт болсо да сезинсе экен, бир убакыт болсо да жаңа бетин жапкан арине кара жабуу казакта жок, сону чыгарса экен, дәстүр менен динди, руханият менен материалдыкты ажырата билсе экен, олардын устанып келген дүйнөлөрү биздин коомдо, биздин мурундан келе жаткан дүйнө таанымыбызда жат экенин түшүнсө экен деген бир ниеттен туундаган жолдор. Арине көп азаматтар сабак алат деп ойлойбуз, үмүттөнөбүз, ылайым солай болотуна сенебиз. Себеби үмүт эч качан өлмөйт. Биз кандай да болмасын жакынды жакка кыймайбыз. Ал азаматтардын адам болуп кететинине сеним билдиребиз, кашанда колдойбуз. Колумуздан келгенче кол ушун беребиз. Себеби сен капканды сен де капсаң аузуңдун касиети калама деген сыяктуу. Бизде аларга сондай радикалдык көз караш менен карасак, биздин билетиндигибиз кай жерде, биздин данышпандыгыбыз кай жерде, биздин элдигибиз кайсы. Сондуктан биз аларга колубуздан келишип кол кушагыбызды ашып, баарыбызга басып, өзүбүздүн жусандын исин сездирүүгө тырышабыз.
Рахмет аға. Ашық пікіріңізге. Рахмет сіздерге, рахмет сәттілік тілеймін. Дін саласында еңбегіңізге табыстар тілейміз. Рахмет. Бәріміздің елеп жатқанымыз бір терінің ұшпағы, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздің қызметіңізге мына ел әлі де мұқтаж. Өңірлерде түсіндіру жұмыстарында еш уақытта шаршамаңыз. Әмин, рахмет. Осымен дін диалог бағдарламасының кезекті санын тәмамдаймыз. Біздің әлеуметтік желілердегі парақшаларымызға жазылып, пікірлер жазып, біздің бағдарламаларымызды бөлісуді ұмытпағайсыздар. Келесі кездескенше, сау саламат. Аман болайық.